аға алдында бізде осы саясат туралы айтып кетіп едік әңгіме. Абылясовты қосып, Абылясовтың фамилиясын жазып кетіп едік. Просмотрлар көп болып, түсінбей жатқандар адамдар көп. Сіздер деген Абылясовқа қарсы шығып жатсыңдар, сіздер деген әдейі сөйлеп отырсыңдар деген сияқты. Бірақ осы кеше ғана бір үлкен кісі хабарласты, өзі заңгер екен үлкен кісі. Сіздер айтып отырғаныңыз өте дұрыс деді. Енді мына қарап отырамыз ба дейді сыртынан. Мына жақтан Абылясов, мына жақтан билік бір-бірін қырып салады ғой дейді. Бір нәтиже жасамаймыз ба? Мен сізге хат жазайын. Қазір деген енді президент өзгерді. Ештеңе өзгермесе де президенттің аты өзгерді. Соған жазып көрейік деген сияқты әңгіме айтып жатыр да. Өйткені деген қазір қарап отырғаннан көрі бір нәтиже жасасақ татуластыруға бір себеп бола ма деген ой бар. Енді мынандай жағдайда қазақ халқының тарихында ешқашан да кекшілікпен қазақ болды өз несін өзінің дәрежесінде қазақ ел болып қалыптаспаған. Мына алдыңа келсе атаң құнын кешір деген. Жауында өзің баласын екірген жауында қонақпын десе төрге шығарған. Ол үйінде өлтіртті бізді. Міне біз қазақ қандай оны. Кірме дейді мына, кірме деген сөз көп пе? Мына өзі сол мына біздің арамызда қалмақ та, басқа да, жоңғар да бәрі кірме болып қазаққа айналып кетеген. Соны кешіре білген. Сен әкең мына өлтіріп өтті. Орысқа кезінде біздің аталған тамыр деген. Міне қан және оны орысты тамыр деп атаған. Соның өзінде тұр ғой. Яғни бұл орыс біздің тамырымыз, олар жиендер. Осындай жағдайда қазір қандай елбасшы келсін, мейлі партия қандай келсін, мына кекшілдікпенен ешқашан да қазақ аяғынан тұра алмайды. Өйткені Құдайым қарғыса, оның қолын. Біз кек алумен мысалы Әбілязов, мен Назарбаевтан кек аламын дейтін болса, оған Құдай оны жолатпайды ешқашан да. Дұрыс, мына айтып жатқан жобалары, дүниеге өзгерістер керек, бірақ кек аламын деген біз 10 есе, 100 есе шығынбатамыз. Қазір ортақ шешімге келіп, жалпы кекшілік дегенді доғаруға заң шығару керек та. Кектегін дегенді қояйық, бәріне кешірім жылы деп жарласақ, бізде мысалы апат та болмайды, мына дағдарыс та болмайды, мейірімділік жылы деп жарияланып, барын шақырып, ортақ не болып, халықтың өзіне берген дұрыс та. Халықтың арасында ақсақалдар сайлап, солардың қана біздің Құдайдың алдында уәде берсін солар. Раушан тәте алдында осы зікірде айтып кетті ғой. Не? Президент ауыспай тұрғанда зікірге түскен несін. Зікірде келді. Айтты. Мұрны қоңқиған бір келеді. Мұрны қасы қалың келді, бірақ ол түк бітірмейді деді. Бірақ ештеңе өзгермейді. Ештеңе өзгермейді деді. Алдын ала айтып отыр. Алдын ала бізге қазір оны көп хабарларды біз қазір жасырып отырмыз. Оны айта бергенмен де жұрт әбіне мезіқ болды да қарасаң. Аздап саясатқа кіріп кеттік қой, сондықтан айтып кететін бір орын болып тұр ау деймін уақыт. Неге Назарбаев билікке солай жасып қалды да? Кетсе де орны ауысса да бірақ деген билікте тұр ғой. Енді оның мақсаты айдан анық қой, ойлайтын ой бар адамдар біліп тұр ғой оны. Қалай да билікті өзінің әулетіне қалдыру мақсат. Неге деп ойласаң, өткені деген мына Абылясов тұр, ей мен келемін де құрам бұлар дейді да. Сондықтан ол қорыққаннан жүр. Бұны сол қорықпай өзінің еліне, өзінің халқына сенсе, сондай дәрежеге жетсе екен аға. Бұның бәрі қара, осының бәрі сенің айтып отқаның, қазір бұны партияның айтып отқандары, партия құрып, мына Абылясовтың айтып отқандарының бәрі бұл неге жатады? Бұл балашу дейді. Ой жору. Осылай болса олай болады деп. Ау, айналайындар, Құдай бар ғой. Құдайға қаңыз. Егер де қазір сендер осылай болады, ондай болмайды. Бізге айтып отыр, хабар келіп отыр ғой. Елбасыны егер тап осы ойдан айрылмайтын болсам, елбасы жоқ болады, Назарбаев. Онан ешкімнің жаңағы жер кеңіп, мүйі шықпайды. Енді Әбілязов осында келіп, мен осындай қан төгіс жасаймын, сол елбасының қанына қызмет еткен бәрін қудалайтын дейтін болса, Әбілязов келмейді, Әбілязов те жүрек тоқтап қалуы мүмкін. Мал. Оны да жүректі, ол да пен жүрек Құдай өз берген жан. Баяғы Россияда болдық, Андроптың Чернең. Дәл осындай жағдай қазақта қайталанады. Қашан дұрыс адам келгенше Құдай енді қойдыртпайды. Сондықтан есіміз жайық, мына мастық әшейін. Бұның бәрі болжамда, артпен жоруда анау болады, мынау болады, ештеме де болмайды. Өйткені қайғы қасірет келді, мынандай суықтық кірді, жұрт жанмен арпалысатын осындай қиямет болады деп жатса, біз әлі сол дүниені ойлап жатырмыз. Ел билікті кім басқару керек деп. Кім басқарса, ол басқарсын. Біз қазір қалайда мына ұлттық құндылығымызды қалай сақтаймыз деген бірінші орында тұру керек та. Біз ар ұятымыз ұрттың өзіміздің мәдениетіміз арқылы ғана қазақ болып осы берекетті бай халыққа айналамыз. Ал енді қазір бір бірімізді осылай түртпектеп болатын болсақ, онан біз оны ешқандай мемлекет
тіпті оны бас қартқызбайды да Құдай, осы айтып жүргендердің көбісі жоғаласындар мінекей. Ол Құдайдан түскен әкім. Ертең мен бекерден бекер бара жатқан жоқпын. 12 күні айтып отырған жаңында, қазақтың болашағы қандай болады деген Алладан мөрі басылады алып. Сол Алладан мөрі басқаннан кейін сен онан бір қадамды басқа өзгерте алмайсың мінекей. Осыған қажет етсе де біздің елбасымыз Назарбаев болсын, Тоқаев болсын, ана Әбләзовтің сендер қажет етсеңдер де, етпесеңдер де Құдайдың дегені болады. Сондықтан Құдайдың дегеніне ағайындар көнейік. Онан да бір-бірімізді осы кешірейік. Құдай кімнің жазасын береді? Ол әділетті. Біз қанша кешірдік, мынаудың бәрі осы болды дегенмен де Құдай жазасын бере ме? Ол онан қашып құтыла алмайды мейлі. Негізі кешіре алмайтын адамда иман жоқ деп ойлаймын. Иман жоқ. Ол кекшілдік. Мүмкін емес ол. Қанды қанмен тазарта алмайды. Таныған адам кешірімді болады. Енді қара, сон Әбләзовтің ақымақтығы ғой. Ал мақұл бәрін сотты қудалады, прокурор бәрін орнынан шығарып тастады ал мақұл. Енді олар не бір құмсық емес қой? Оларды қарсыласады. Олар енді солардың қарсылығын жою үшін біз екі есе тағы да кінәбінің санын көбейту керек те, жаңадан адамдар алу керек. Барлығы осының бәрі қаражат емес пе? Сол кімнің осы бұрған мына отырған қарапайым халық қырылады. Қарапайым халықтың дұрған жеп отқан нанын маңдайын кірмен қолының кірмен маң мұрынның бауы ғой сонан. Сонан байды. Ал енді осыдан енді Құдай лағынетті алып жерде бүкіл өнімнің бәрін тоқтатып тастаса, сонда не істейміз біз сонда? Біз мүлде тіптен алақанымыз жаямыз ғой жұртқа. Сондықтан бұны ештен кеш жақты болайын. Шеттен көзін алартып отырған адамдар да тұр. Әрине бізді қазір біздің қауіпсіздігіміз бір бірімізді жау көріп, бір адамның соңында бір ауыз сөз айтса, 10 адам жүр да қазір соңында аңдып. Жақсы аға, енді күш бар жерде ақыл жоқ. Сондықтан ақылды болайық ағайын. Дегендей.